Институтқа 48-жылы түстім, мұғалімдер институтына. Кәкең бізге сабақ берді. Кәкеңнің сабағы өте керемет. Ол кісі жүріп жүрмейді, алдында дәптері болады, бір қойын дәптері болады, соған қарап отырады да, орындықта отырып соғады әңгімені. Бізге академиядан ба, басқадан ба алып келіп, архивтен оқиды. Мысалы үшін, мен бірінші рет Кәкеңнен Мәшһүр Жүсіп туралы естідім, жазып алып келіп. Кәкең мынау Әріп Тәңірбергенов, Толықтыры Боранбай ақын, Көкбай ақын, осылардың өлеңдерін жинап, жинап әкеп, бізге көшіртіп еді. Кәкеңнің соңынан еру үшін шыдамды болу керек. Өзінің бабы келгенді айтады. Сонда ал енді әлгі оқығандарды құтқаруы, оған қамқорлығы деген қандай?